Қазақстанда жаңадан құрылған бірыңғай зейнетақы қоры толық жүйеде жұмыс істеу керек. Бүгін үкіметте өткен кеңесте премьер-министр Серік Ахметов ұлттық банк басқармасына осындай тапсырма берді. Үкімет басшысы ең алдымен қарапайым халықты жан-жақты ақпараттандыру керек деді. Қордың өзі құрылып болғанымен жұмысы баяу жүруде. Қазір Қазақстан азаматтарының жинақтаған қаржысы бірыңғай зейнетақы қорына аударылып жатыр. Еліміздегі қаржылық өзгерістерге орай өткен кеңесте Серік Ахметов мемлекет басшысының ұлттық қордан 1 триллион теңге қаржы бөлуді тапсырғанын еске салды. Енді 2014-2015 жылдар ішінде осы қаржы өндіріс, шағын және орта бизнес саласына және индустрияландыру бағдарламасына жұмсалу керек. Премьер-министр бұл қаражаттың қатаң бақылауда болатынын қадап айтты. Ендігі жерде мемлекеттік органдар Қазақстандағы бизнес ортаны реттеуге мүмкіндік беретін тиісті заң актілерін әзірлеуі тиіс. Олардың басты міндеті ел экономикасына инвестиция тартуға жағдай жасау. Үкімет басшысы отандық яке шетелдік инвесторлар кезігуі мүмкін кез келген кедергіні жою керек деп тапсырды. Президенттің айтқанын білесіздер, инвесторлар үшін бәріне бірдей түсінікті әрі ашық қағидаларды жасауымыз қажет. Ал біз әлі күнге дейін құр сөзді көбейтіп қана келеміз. Ақылды сөйлеуді үйреніп алғанбыз, ал іске келгенде тындырылып жатқан ештеңе жоқ. Президент 1 мамырға дейін ғана уақыт берді, сондықтан тиісті құжаттарды әзірлеп шығару керек. Бізде басқа уақыт қалған жоқ.